Канаданың оңтүстік шығысында торнадо ойран салып 30 адам жарақат алды, 150 мың үй жарықсыз қалған. Ресми дерекке сүйенсек, сұрапыл дауыл Оттава және Гатина қалаларының арасынан өткен. Ал екпіні сағатына 200 шақырымға дейін жетті. Канада премьер-министрі Джастин Трюдоның айтуынша, билік апатты аймаққа мамандарды аттандырған. Және ол тұрғындарды жедел қызметтің нұсқауларына құлақ асып, сақ болуға шақырды.